қабдеш Таңға жайып дүние жалғасы көптен бері бір бүйірінде жатқан дайындық жұмыстарын тым ерте бастасам да әр түрлі жағдайлар мойын бұрғызбаған бір үлкен тақырып бар еді соған кірісудің реті енді келген секілді ол демежан үкірдайдың тағдыры демежан шыңжаң қазақтарының азаттық теңдігі үшін алысып жүріп сол жолда басын берген адам маншын билеушілері оны 1908 жылы шәуешекте дарға асып өлтірді демежан заманы оқиғаларға аса бай оның өмір жолы ел тағдырмен ұштасып жатыр ресей мен қытай империялары арасында шекарасызығы тартылып бір қазақтың екіге бөлінуі де сол тұсқа тура келеді осы оқиғалардан бір үлкен шарма жазуға бел байладым бірақ жеме жемге келгенде мұның өзі оңай шарба болмай шықты тарихи шығарма жазған екенсің ондағы деректерге ешкім дау айтып күмән келтірмеуі керек маған демежанның ел ішіндегі өмірі бақ күндес ағайындармен алпауыт халдайлармен тартысы бала жастан қанық болғанымен сол кездегі маншын хандығының ішкі сыртқы жағдайы орыс қытай қарым қатынасы шекара бөлісінің жай жапсары әлі де толық емес бір жылдай уақытым қосымша дайындыққа кетті архивті ақтарып тарихи зерттеулерге үңіліп маншың династиясының үш ғасырлық шежіресін бастан аяқ сүзіп шықтым әсіресе соңғы жесір патшайым ци си тұсындағы сарай төңкерістері мен оның шыңжаңға жеткен дүмпуін түгел көзден кешіруге тура келді шекара бөлісудің құжаттары 1861 жылғы петербург келісімі 1881 жылғы бейжін келісімі 1884 жылғы шәуеше хаттамасы да назардан тыс қалған жоқ сол тұста шәуешекте тұрған орыс консулдары тарбағатай аймағын билеген амбылар мен қалдайлар, шекара бөлісінен кейін ел ішінде өткен алғашқы сайлау қазақтан шыққан тұңғы шүкірдайлар. міне осылардың бәрі де автордың алақанында тұруға тиеседі. осындай жан жақты дайындықтан кейін 1985 жылдың күзінде шығармашылық үйіне қайта бар орнықтым содан арадағы бір екі ай үзілісті қоспағанда 1987 жылғы маусымға дейін табан аударғам жоқ жалпы үстелге отырған уақытым бір жарым жыл осы мерзім ішінде 36 баспа табақ яғни мәшінкемен басқанда 900 бетке жуық тағдыр романын аяқтап шықтым бұл менің жазуыммен мүмбет оны екінші рет қайта көшіргенімді есепке алсаңыз бас аяғы екі мың жазу жазған екенмін құймышақ жауыр болып саусақ сүйелденіп кетті бірақ оның есесіне роман өзім мөлшерлеген жерден шықты жалпы менің шығармаларымның ішінде өз бабымен қапысыз жазылған кітап осы тағдыр десе болады бұл кеңес одағында реформалар дәуірі басталып жариялылыққа тарихтағы ақтандықтарды айтуға бір шама жол ашылған кез болатын ештеңеден жасқанбай көсіле жазуға мүмкіндік туды материалдан да тапшылық көргем жоқ роман оқиғасы өмірі із түспеген тұтас бір дәуірден ойып алынды мазмұн ғана емес форма стиль жағынан да кемелдікке ұмтылдық прозадағы табиғи үйлісім формалық тепе теңдік дегендер де толық ескерілді роман төрт бөлімнен қырық тараудан тұрады әр бөлім он тарау сөйтіп тағдыр романы қай жағынан алсаң да ешкім дау айта алмайтын тіпті мысық тілеулі адамдардың өзі де еріксіз мойындайтын дәрежеге жетіп еді менің өзге жазушылардан бір ерекшелігім өз оқырмандарымды біртіндеп өзім дайындауға тура келді бұрын қытайда қазақ барын онда өзгеше өмір қалыптасқанын біле бермейтін қалың жұртшылық бір кезде соңғы көшке төрелік айтатын кісі таппай сандалғанымыз естеріңізде болар бұл күнде соңғы көш атамекен романдары арқылы біраз сауаттанып қалған оқырман ғана емес баспа мен цензураның да бойы үйрене бастаған сияқты еді соған қарамастан жазушы баспасы сақтық жасап тағдырдың бір данасын орталық комитетке екінші данасын шекара әскерінің бас штабына жіберіпті әйтеуір аброй болғанда әскери маман әбуталип ахметов деген азамат арнайы пікір жазып романдағы шекараға қатысты оқиғалардың дәлдігіне кепілдік беріпті ал орталық комитетте сектор менгерушісі болып отырған төлен әбдіковтың дәлелді рецензиясынан кейін ешқандай күдікке орын қалмаған тағдырдың басқы бөлімдері 1988 жылы жұлдыз журналының 4-5 сандарында жарияланды да толық нұсқасы күзге қарай жеке кітап болып шықты айтпақшы осы арада тағдырды жазып жатқан кезімде қабаттасқан тағы бір оқиғаны айта кеткенім жөн шығар 1984 -шы жылы сәйгүліктер деген атпен повестерімнің бір томдығы басылып шыққанын жоғарыда айтқанмын 1986 жылы мемлекеттік сыйлық беру кезегі келгенде жазушылар одағы сәйгүліктерді атта бөте алмай мені тағы да бәйгеге қосып жіберді топтамаға кірген төрт повесть бір мезгілде бір тыныспен жазылған тақырып идея жағынан өз ара үндесіп жатқан бір тұтас дүние еді ауыл мен қала тірлігі түгел көрініс тапқанды бір сөзбен айтқанда бұл шығармаларды құлдырауға бет алған кеңес дәуірінің реалистік кескіні десе де болғандай социалистік реализм қалыбына сыймайтын повестерді талдауға кезінде сыншылардың тісі бата қойған жоқ бірақ жұртшылық пікірі өте жоғары болды менің тағдырдан бұрылуға мұршам болмады қажетті құжаттарын түгендеп кітаптың екі данасын апарып өткіздім де жазуымды жалғастыра бердім мұндайда комиссия мүшелерінің алдынан өтіп әр қайсысына кітап тарату керек екен оған да уақыт жетпеді әйтсе де үмітсіз емес едім тұтас бір томдық түгіл жұп жұқа жинаққа да сыйлық жатқандар бар жинақты айтасыз осының алдында ғана яғни 1984 жылы фариза оңғарсынова облыстық газетте басылған бір топ өлеңдері үшін де мемлекеттік сыйлық алды өзімен бірге ұсынылған мұқағали мұрасына жол берейін демеді оның қасында менің кітабым бір дәуірдің айнасы емес пе тұтас кітап түгіл осындағы әр повеске жеке жеке сыйлық берсе де ешкім бұл қалай деп айта алмас еді соңғы көшті шетел тақырыбы деп шетке қақты ал кеңестік шындықтың өзінен туған мұнақтапқа кітапқа не сылтау айтар екен алайда үміт ақталмады ешқандай сылтау да айтпастан сайгүліктерді алғашқы айналымда ақ жарыстан шығарып тастады сөйтсем бұйылғы сыйлықтың иелері де алдын ала белгіленіп қойылған екен жүлдегерлер жүгірейін деп тұрғанда жолындағы кедергілерді алып тастау керек қой мәселен қазақстанның өз еркімен ресейге қосылуының 250 жылдығына арнап үлкен роман жазған әбіш кекілбаевқа қалай сыйлық бермей отырасың мұндайда араға бір орыс не еврей қоспаса тағы болмайды екінші бір сыйлық сөз жоқ морис симашканың үлесінде ал оралхан бөкеевті жасы кіші деп ұстай тұруға болар еді бірақ ол шеттен ауып келген біреу емес осы елдің бел баласы ғой және өзі мықтылардың шекпеніне тығылып қолдау тауып жүрген жігіт сонда маған не қалады тіпті үміт артудың өзі күпірлік болар еді орталық комитет солай ұйғарыпты комиссия мүшелері жабыла қол көтеріпті ал біздің мұндай қиянатқа етіміз үйреніп алған намысымыз тапталса да тауымыз шағылған жоқ бұл кезде тағдырды аяқтап қалған кезім еді іштен бір күрсіндік те жазуымызды жалғастыра бердік жолаушы қаншалық ұзақ жер басқанын жол азабы қаншалық жанға батқанын сүйегіне қарысып сапарда жүргенде емес үйге келіп бел шешкенде бірақ біледі тағдырды бітіргенде мен де сондай күйгештім. материал жинауы бар жазылуы бар романға жұмсалған екі үш жыл бойдағы күш қуатты сарқыбақ кеткен екен тасырқап қалған аттай біраз уақытқа дейін қағазға қарай алмай жүрдім енді бірер жыл демалып ес жинамаса болмайды ойда жүрген идеялар заттанып қашан өзі келіп мазалағанша күтуге тура келеді мұндайда жазушының шығармаларын қайта бастыру орысшаға аударту сияқты қосалқы шаруалары болады сондай жұмыстар да едәуір уақыт алды соңғы көштің тағы басқа кітаптардың жолма жол аудармаларын жасаттым 1989 жылдың жоспарына енген повесть әңгімелерімнің екі томдық таңдамалы жинағын әзірледім соңғы көштің аудармасына кіріскен александр Самойленканы жазушы баспасымен шартқа отырғыздым да повестердің бір томдығын мәскеудегі советский писатель баспасына жібердім бұлардың сыртында мені дәл осы тұста тағы бір елеулі оқиға күтіп тұр шыңжаңдағы ата қоныс туған жерді көрмегелі де көп жылдар өтті дүниеде жер сағынышынан қиын нәрсе жоқ деп естуші едік соны біз де басымыздан өткердік кейде малдыбай бұлағы ақирек қаражал жайлаулары түсіңе кіреді енді бірде шәуешектің дулы көшелерін шарлап жүресің ояна келсең елестен басқа түк жоқ жанарыңда екі тамшы жастырады. біз бармайық көрмейік деп жүрген жоқпыз ау басынан құстан басқа ештеңе өткізбейтін темір тор маңайына жолатпайды соңғы 30 жылда кеңес одағы мен қытай өкіметі қырғи қабақ араз жағдайда тұрды жай араздық ештен емес қой 60-шы жылдардың аяғында даманск мен үш көлде күш сынасып соғысып та алды мұндай жағдайда барыс келіс бір біржола тоқтап туыстардан хат хабар алудың өзі қиынға айналды Бұлай қарасаң екеуі де социалистік ел билік басында коммунистер отыр бірақ соның бәрінен империялық мүдде басым түскені анық империялық саясат бірінші планға шыққан кезде коммунистердің өз принциптерін ұмытып кететін әдеті екі ел арасындағы бұл сірескен тоң билік басына ден саупин мен горбачев сияқты реформашылар келген соң ғана жіби бастаған алдымен хат хабарға жол ашылды сонан соң бөлініп қалған туысқандар бірін бірі шақыртып барыс келіс басталды міне сондай мүмкіндік бізге де туып еді үрімжіде менімен аталас баяғы Мұхамед қали үкірдайдың баласы шәмшәрі бағамыз тұратын әлі сол жоғарғы сотта қызмет істейді екен сол кісі 1989 жылы үлкен ұлым арман екеумізге шақырту жіберіпті көптен ат салмаған туған жерге барып қайтайын балама ата бабасының қара қыстауын көрсетейін деген оймен асқыз шолға жинала бастадық бірақ шетерге шығудың шырғалаңы көп арнайы паспорт алуын керек оған мәскеудегі қытай елшісінің таңбасын бастыру керек бірнеше ай соның әуресінде болдық бір тәуірі сол жылы алматы үрімші арасына самолет қатынайтын болған соған барыс қайтыз билетімізді бірақ алдық та жылы тамыздың басында жолға шықтық Басқаларда емес мен үшін бұл сапардың көңілге күдік тудыратын қауіпті жағда бар еді қанша дегенмен кезінде оңшыл ұлтшыл деген қалпақ кейіп, қытай өкметінің қаһарына іліккен адаммын оның үстіне 1962 жылы шекара бұзғанымыз жұртқа өзіміз ғана өтіп қоймай шәуешек халқының дүрліге көшуіне мұрындық болғанымыз тағы бар ол аз болса қытай билеушілерінің ешкімге білдірмей жабық ұстауға тырысқан сорақы қылықтарын әшкерелеп кітаптар жаздық ондағылар сол күнәларымызды ұмытты дейсіз бе қытайлар архивке өте мұқият халық қой менің идея қалталары мұрты бөлінбей сақтаулы тұрғанында күмән жоқ осыдан 15 жыл бұрын соңғы көштің бірінші кітабы шыққан кезде семейдің ақсуат ауданында тұратын ахмет жүнісов маған былай деп хат жазып еді бала шындықты жазам деп тұмғатты кеткен жоқсың ба тегінде патшалардың құрығы ұзын болады өзіңнің шекарадан небәрі үш шақырым жерде тұрғаныңды ұмытпа сен жазған шындықты біз білмей келіппіз бе білгенде қандай түбінде бір пәлесі тие деп әдейі бой тартып жүрміз депті бұл сөздердің шынайы жанашырлықтан ақ ниеттен туғанында күмән жоқ әйтсе де ахаңның шектен тыс сақтығы жанының тәттілігі жазушылық парыз туралы түсінігі күлкі шақырмай қоймайтын еді үйде жалғыз отырып рахаттана күліп алдым әй қайран ақай сіз осылай ойлайды екенсіз ау жастарыңыз үлкен бастан кешкен көрген білген жайларыңыз да көп шіркін ау соны енді қопарып жазбайсыздар ма мына сіз ана бұқара құрманбайлар уақап төлеубектер ел басындағы трагедияны жабыла жазып жатса мен бұлай жалғыз шырқырап отқа түсер көтерген жүгімде жеңіл болар еді деймін ішімнен мұны ашық айтсаң ағалардың көңіліне келеді сондықтан бір жағы қалжыңға сүйеп жұқалап қана жауап жаздым ақа сол сіз қорқып жүрген шындықты да түбінде біреу айтуы керек қой шешінген судан тайынбас деген мен не де болса тәуекелге бел бұдым. алда жалда бірдемеге ұшырап кетсем арттағы балашағаға көз қырыңызды салыңыз деп едім, әзіл шыны аралас енді міне сол ахмет ағамыз айтқан қауіпті кезеңге де жақындап келеміз тәуекел дариясына бетін жудым әуелде сенен қорқсам неге тудым деп әсет ақын айтқандай ендігісін бара көреміз әйтсе де сақтықта қорлық жоқ мұндағы өкімет орындары хабарсыз қалмасын деп жүрерде қауіпсіздік комитетіне кіріп бар жағдайды айтып кеттім олар ештеңеден қорықпай өзіңізді еркін ұстаңыз деп біраз ақыл кеңес айтты бірер жағдай туа қалса хабарласыңыз деп бейжіңдегі елшіліктің телефонын берді дүниедегі ең қуатты мемлекеттің азаматы болған неге жаман болсын артымда ксродай алып бел тұрғанын бірінші рет мақтан тұтып кәдімгідей арқаланып қалдым шекара таңсық емес бұл сызықтың үстінен кезінде самолетпен де ұшқанбыз машинамен де өткенбіз ауған елмен бірге жаяуда өте шыққан кезімізде болған әйтсе де бұл жолғы көлігіміз тіпті ұшқыр еді әйгілі ту жүз елу аспанға қайқаң етіп көтерілді де тоғыз мың метр биіктікке шығып алып шығысқа қарай самғап келеді алматы әуежайынан шыққанымызға жарты сағат өтер өтпесте ұшақ командирі мемлекет шекарасынан өтіп барамыз оң жақ қапталда хан тәңірі бейгі деп хабарлады мемлекеттік шекара қандай қуатты қандай пәрменді сөз оқ жетпес биікте кетіп бара жатсаң да жүрегіңді сол еткізеді біз оң қанатта етік, жапырлап терезеге үңілдік шынында да оң жақ қапталымызда бұлт қабатын тесіп өтіп көкке бой созған ақпас шың хан тәңірі қалып барады екен нардың сыңар өркешіндей асқақтап дара тұр бұл өңірде құдайдан басқа ешкімнің меншігіне жатпай басына құрық салдырмай тұрған жалғыз асау сол қазір бізден үш мың метрдей төменде жатыр жер шарының эверестен кейінгі екінші биігінің үстіне тайраңдап шығып алғаныңа бір түрлі ыңғайсызданады екенсің адам пентесінің бұл қылығын күпірлікке жаза көрме көк иә қазіргі жылдамдықта шек жоқ алматы мен үрімжі арасы бір жарым сағаттық жол екен өкініш басқада міне көзден бұл-бұл ұшқан -бұл осынау сәтті мен табаны күректей жиырма жыл күтіппін білдей бір адамның өмірі ғой бұл жер шарының алыс бір түкпірінен жете алмай жүрсең бір сәрі не бәрі бір белдің астындағы туысыңды көруге зар болу деген не адамдардың құқы халықтың еркі деген қайда бұл елдердің қабырға газеттен бастап баспасөз атаулының маңдайына барлық елдердің пролетарлары бірігіңдер деген ұранды бадырайтып жазып қойып іс жүзінде сол пролетарларды бір біріне қатыстырмайтыны қызық осындай өкінішті ойлардың шырмауында отырғанда баратын жерімізге жетіп те қалыппыз ұшқыр ұшақ таңыртаудың күнге бетін бөктерлей ұшып келді де бір мойнақтан солға қарай асып түстіп үрімжі әуежайына қалықтап барып қонды үрімжі жаз кезімде үш жыл тұрған өмірдің ашы тұщысын бастан өткерген көңілге ыстық жер еді арада отыз жыл өткенде қайта оралып тұрмын телеграмма салғанбыз қарсы алушылар болуға тиіс бірақ оған дейін әлі талай өткелектен өту керек кеденшілер құжатымызды тексеріп жүгімізді ақтарып қарап жатыр туыс жекжатқа жора жолдасқа деген сәлем саухатымыз бар еді соның бәрін тіміскілеп тінтіп шықты менің қауіптенгенім бір жәшік кітап әкеле жатқам оған назар аудармады қару жарақ есірткі тағы басқа тыйым салынған нәрселер жоқ па деп сұрайды сол сәт менің есіме Вальтердің тағы бір сөзі түсіп еріксіз езу тарттым франция королі ші людовиктің қоғыдына ұшыраған вольтер 20 жылдай шетелде жүріп ақыры қартайған шағында парижге оралып келе жатады шекараға келгенде оны да мына сияқты кеденшілер тоқтатып күймеңізде контрабандалық заттар жоқ па деп сұрапты сонда ұлы жазушы ойланбастан ең үлкен контрабанда менің өзім менен басқа күдікті ештеңе жоқ деп жауап берген екен сол вольтер айтқандай бұл самолеттегі ең үлкен контрабанда сірә мен ақ шығармын бірақ жас кеденшілер қайдан білсін артық ауыз жүгіміз болмаған соң босатып қоя берді аулаға шықсақ шамшары бағамыз бізді бала шағасымен күтіп тұр екен екінші бір жақта маяғы гимназияда бірге оқыған ахмет Дәуде мен сағидолла шөкіп айтыр. солардың құшағына кірдік кеттік сағынышты сөздер көзден еріксіз ытқып кеткен ыстық жас Дош жаран туыстарыңмен отыз жыл көріспей кетіп қайта қауышқан қызық болады екен адамның төзімділігін жүйкесінің беріктігін есте сақтау қабілетін сынау үшін әдейі жасалған тәжірибе де мұндай сәтті шықпас арада қанша уақыт өткенін өзіңнің жер ортасынан ауғаныңды айнадан көргендей ұзақ жылдардан кейін осылай ұшырасқанда біледі екенсің кеше ғана көздің құрты болған құрбы қыз бүгінгі сарығарын бәйбіше гимназияны бірге бітіріп айқай жиырманы қатар қарсалған кешегі боз бала бүгін ақ бұрыл, көк бұрыл азаматтар тіпті сен жоқта туған ұлдың өзіне сақал шығып бір екі баланың әкесі болыпты ел өзгерген жер өзгерген ескі таныстар азайып олардың орнын сен біле бермейтін бейтаныс ұрпақ басқан біз шәмшәрі бағамыздың үйіне түстік шәкең біз кеткенде отызға жаңа ілінген жап жас жігітеді қазір алпыстан асып тарлан тартыпты әйтсе де өзін жақсы сақтаған ол кісіге қарағанда он бала тапқан нұрқия жеңгеміздің аздап қажығаны байқалады сол күні бір малға бата істетіп ағамыз кішігірім той жасады ертеңінде көше аралауға шықтық университетте тарих факультетінің соңғы курсында оқитын арманға бұл жақтағы өмірдің бәрі таңсық Алмаған бұрын бір мәрте оқыған кей жерлері естен шығып қалған көне кітап тарызды ең алдымен көзге түскен нәрсе үрімжі танымастай өзгеріп кетіпті көрікті алаңдар молайып көп қабатты ғимараттар бой түзеген баяғы тапшылық ашаршылықтың ізі де жоқ көшелердің қос қапталындағы дүкен жаймаларда халық тұтынатын бұйымдар сыймай тіреліп тұр сауданың дамығаны сонша кейде алушыдан сатушы көп деп қаласыз көше бойындағы асхана шайхана наубайханадан үйіліп жатқан көкөніс жеміс жидектен көз сүрінеді қала тоқшылықтан мелдектеп бүйір осының бәрі реформаға жол ашылған соңғы 10 жылдың жемісі бір миллиардтан астам халқы бар қытай елі үшін бұдан өткен жеңіс болмайды айтыстарына қарағанда ауыл қыстақта да осындай молшылық орнаған көрінеді халықтың қолын байлап ортақ қазанға телмірткен баяғы аты шулы коммуна әлде қашан таратылыпты егістік жерді де төрт түлік малды да шаруаларға бөліп беріпті ал қытай шаруасына еркіндікпен жер берсеңіз болғаны егіннің шықпасына қоймай құлағынан тартып өсіреді оның үстіне бұл елдің меншіктен қол үзгеніне көп болған жоқ 1958-78 жылдар арасы әлі ұрпақ ауысып үлгермеген қолы кетпен күректі сағынып қалған шаруалар өз кәсібіне құлшына кірісіп кетіпті қазақта бір аш болса бір ауыл аш бір ауыл аш болса бүкіл аймақ аш деген сөз бар бүгінгі таңда соны сәл өзгертіп қытайдай ұлы мемлекет аш болса бүкіл планета аш түйге болар еді күні кеше ашаршылық жайлаған сол аштық тауқметін өзімізде бірге татысқан елде тұрмыс түзеліп тоқшылық орнағанына шын жүректен қуандым бұл екі арада біздің келгенімізді естіп жора жолдас қаламдас жазушылар келіп амандасып жатты жазушылар одағында ескі көзден қалғаны рахметолла әпешұлы мен омарғазы олар келіп бет көрісті әйгілі мәденет төңкерісі кезінде бұл екеуі де түрмеде 10 жылдан отырып шығыпты таңжарық ағаларының рекордын ол кісі жеті жыл отырған бұзған екенсіңдер ат жақсысын көрмеде ер жақсысын түрмеде көрдеген деген осы деді омарғазыға қалжыңдап Қажығымар шабдан шабданұлы әлі де қамауда көрінеді қаусылған мақатандар қайтыс болыпты қайран мақатан қиын күндерде мұңдас сырлас болып едік шіркін алматыны бір көрсем ау сол арманына жетпей кетті алматыны ойып, қайта бет көрісуге де тағдыр жазбаған екен артында бала шағасы қалыпты орнына барып құран оқыдым шыңжаң газетінде екі жыл бірге істеген бұлантай ғани батырхандар іздеп келді Олар мен шұрқырастық мен тағдырдың жерма данасын осының алдында ғана жарық көрген шәкәрім ахмет мағжандардың кітаптарын ала барғам амандаса келген жігіттерге бір бірден үлестірдім айтыстарына қарағанда кезінде соңғы көштің екі кітабы да шыңжаңға әр түрлі жолдармен некен саяқ жеткен көрінеді жұрт ол романды басқа түспен қаптап жасырын оқиды екен әрине ондай кітап барлау орындарының да қолына түспей қоймайды өлкелік партия комитеті мұның ішінде не пәле бар екен деп романды қытайшаға аударыпты сыртқа тарамайтын ішкі материал ретінде аз тиражбен басып та шығарыпты романда баяндалған оқиғалар шынбайларына батып кеткенінде күмән жоқ бірақ мұнау бізге жабылған жала автор өтірік жазыпты деп айта алмаса керек ал романы ол жаққа көп тарады келіп кетушілер төрт тен қоржынға салып апарып жүрді соңғы көш пен тағдырдың қазақ жазушыларына тигізген әсері айтарлықтай олардың кейін шыққан кітаптарынан әсіресе тағдырдың таңбасын айқын ажыратуға болады қытай қоғамын жіліктеп талдауға тарихи тұлғаны бейнелеуге келгенде көп қиналмай дайын үлгіні ала салғандар да жоқ емес көркем шығармалар өз алдына енді біреулері өздерінің ғылыми еңбектерінде де тағдырдағы деректерді талғамай көшіре берген мәселен ғизат әубәкірұлы деген азамат 1996 абақ жылы үрімжіден «Абақ керей шежересі» деген кітап шығарған екен соның меркіт бөлімінде демежан жайында тарау бар автор тағдырдағы жазушы қиялынан туған кейіпкерлерді де тарихи тұлға ретінде қабылдап демежанның линшансың деген ұстазы Тиханбай деген егіншісі болған деп сыдырта береді тым құрыса бұл деректерді қайдан алғаны жөнінде сілтеме де жасамайды жә енді жол сапарымызға келейік үрімшіде көз көрген ескі достар қаламдас жазушылар аз емес солардың көбі ақ үйлерінен дәм татыруды ойлап кезекке тұрып жатты егер бұл науқанға бір бұл қаладан жуық арада шыға алатын түріміз жоқ ал біздің ең алдымен шәуешек жаққа барып ата баба зиратына құран оқуымыз керек еді сондықтан бұл жолы сабақтасым ахмет дәудидің үйіне ғана бардым да басқаларын шәуешектен оралған соң аралайтын болып кейінге қалдырдым үрімжіде бір жұмадай аялдап қаламен біраз танысқан соң туған жер тарбағатайға қарай жол тарттық Шамшары бағамыз біз келердің алдында ғана қызметін бөткізіп пенсияға шыққан екен бізді ендігі сапарға өзі бастап алып жүрді жайлы көліктің де ыңғайы келе кеткен үрімжіге жұмыс бабымен келген сағидолла шөкібай елге қайтатын болды да соның жеңіл машинасына мініп біз де бірге жүрдік бұл ел қазір үрімжіден шәуешекке бару үшін бұрынғыдай манас сауан шиху айналуды қойыпты Қытыбейдің түсінан қара қарамайлыны басып өтетін төте жол салынған 600 шақырым машинаға бұйымба үрімжіден сәскеде шыққан біз кеш бата майлы мен жайырдың түйіскен қолтығындағы толыға дікете түстік толы да жас кезімізде талай сайрандаған жеріміз осында мұхаммедқалидың үлкен ұлы қамай ағамыз тұрады өзімізді бастап келген сағидолла да осы жерде мен келді дегенді ести сала гимназияда бірге оқыған көркінің қызыры жетті жүгіріп жұрт оны басқа қызырлардан айыру үшін лаугай қызыр дейді екен өйткені ол да тарым лагерінде он жылдай отырып қайтыпты бірақ жасымаған сол баяғы алкеуде ақжарқын қалпы мені құшақтаған бойда құйынша үйіріп біраз мауқын басып алды осылардың үйінен дәм татып толыда үш төрт күн аялдауға тура келді жайырдағы уақ ішінде нұржүзім дейтін мөле қарындасым тұрушы еді апамның сіңілісі бәтима тәтемнің қызы бірер күн сол жаққа барып қайттық бір кезде бұлаң бұлықсыған уақ елінде баяғы сән салтанат жоқ мәдениет төңкерісі кезінде ел ағасы уәйіз зәңгіні атқа сүйретіп өлтіріпті қалған уақытты өшеті деген жерге әкеліп бір коммунаға үйіріп тастаған екен әлі де сол маңнан ұзай алмай қамалып отырған қалпы бар толыдан кейінгі тоқтаған жеріміз дүрбілжің бұл қалада мұхаммедқалидың үлкен қызы нұрқан апай кенже ұлы ғазиздің үйі бар өзімнің немере ағам әнуардың ахмет атамның баласы бала шағасы да осында өлгендерге құран оқып тірілерге сәлемдесуім керек Мухамед қали үкірдайдың байыпшесі бихатия шешеміз әлі тірі екен кенже ұлы ғазиздің қолында 90 тоқсаннан асып алжыңқырап отыр бір кезде анау мынау аталып алып жүре алмайтын бес пенің сабасындай семіз бәйбіше бұл күнде шекедей ғана кемпір бір ғажабы кейде өз балаларын танымай қалатын қартаже менің жайымды айтқан кезде бірден есіне түсірді шәмшәріп жанары бұлдыр құлағы ауыр шешесінің қасына жақындап таныдың ба бұл жұмаділдің баласы қабдеш қой алматыдан келе жатыр қасында арман деген баласы бар деп беғатия бірден елең етіп е айналайында рай, бар екенсіңдер ғой осы сендер ана жылы сәбетке көшіп кетпедіңдер ме Кәне, балаңды бері жіберші деп арманды қасына шақырып бетінен сүйді үзіліссіз сөйлеп кетуге шама жоқ бар зейінін жинап отырады да оқта текте есіне түскенде жақсы көретін қайындарын абысын ажындарын сұрап қояды шешелерің қанипамен тұрған жан бар ма өзіңнен кіші бауырларың екі қарындасың болушеді ғой солар аман ба дейді мен үлкендердің марқым боп кеткенін жастардың ершетіп, үйлі баранды болғанын айтып жатырмын қызыл иық қар әже көзіне жас алып кемсеңдеп жылайды Мәне, нұрқан әпкем отыр алдымда естеріңізде барма, айтырған айттырған жеріне барықсы келмей бұлғақтаған нұрқан сұлу ғой баяғы асау қызды шашынан сүреп, күймеге басып әкелетін сондағы адуын шеше мынау алжып отырған осы нұрқан ұзатылғанда алты жастағы мен ағыл тегіл жыламап бедім. өтіп бара жатқан заман сол нұрқан әпкеміз биыл алпыс беске келіпті сапран жылдарда күйеуі қажыбек пен ержеткен ұлдары қайтыс болыпты қазір сырлы аяқтың сыры да сыны да кетіп апамыздың жүдеу тартқан кезі екен әнуар ағамыз осыдан 7-8 жыл бұрын қайтыс болған жәмиға жеңгеміз балаларына жетімдік көрсетпей тәрбиелеп өсіріп жатыпты тоғыз баласы бар сегіз қыз бір ұл жасы жиырмаға келіп қалған азат деген бауырымыз төрт әпкесі мен төрт қарындасының дәл ортасында дүниеге келіпті баяғы кеңшілік кезінде туып қалған балалар ғой қазір балаға шек қойлады екен қытайдың өзінде бір бала аз ұлттарға екі балаға ғана рұқсат етіледі одан асырып жіберсең жұмыстан қуыласың ақшалай айып түлесің. ол кездегі ойыншық екен қазіргісі одан да сорақы қазір екі баладан кейін екі қабат болған әйелдерге зорлап түсік тастатады оған көнбесе мәңгі тумайтын етіп пішіп жібереді қазақ арасында қалың мал қайтадан етек ала бастапты қазекең қазір құдаларын бір тонап алмай қыз бермейтін көрінеді оған өкімет те шек қоймайды халық санын тежеу үшін қолы қысқа кедейлер үйленбей жүре берсе тіпті жақсы мен қалыңмал мал жайын еске алып жәмиға жеңгеме бұл елде сенен бай кісі жоқ екен қыз жағы жетеді сол қыздарды бұлдап өткізде, мына азатқа тәуір жерден келіншек алып бер дедім қалжыңдап дөрбілжіңдегі алғашқы күндердің бірінде әруақтардың басына құран оқу үшін қалалық зиратқа бардық мұхамедқали үкірдай әнуар ағамыз осында жатыр ана жылы ел ауғанда шекараға дейін барып көш жөнекей ұсталып қалатын нұрахмет ағамызға да осы жерден топырақ бұйырған мен өз көзіме сенбей тұрмын зираттеп жүргендері ашық талада жатқан бір өңкей төмпешіктер жалпы қытайлар ерекше қадірлеген ақсүйек хандары не төңкеріс көсемдері болмаса бұлайғы жұртқа зират тұрғызып басына белгі қойып қастерлемейтін халық қой халықтың тым көптігі адам қадірінің аздығы өлгенде де білініп тұрады сол әдет қазаққа да жұғыпты дөрбілжің ауданының орынбасар әкімі болған мұхаммедқали өлгенде өкметтен рұқсат алып басына шикі топырақтан бірдеңе қалқайтқан екен оның өзі әлден құлап жатыр ал әнуар мен нұрахметтің қабырын іздегенде қойысқан кісілер әй осақ шығар деп жыпырлаған көп төмпешіктің арасынан мөлшерлеп зорға тапты енді бір он жылдан кейін топырағы тегістеліп жер болып кететін түрі бар өлгенге белгі тіріге үлгі жоқ деген осы аруақтар жер бетінен өшіп кетсе ұрпағының да құрдымға бет алғаны ендігі бет алысымыз шәуешек. тарбағатай аймағына табанымыз тигелі әйтеуір көліктен қысылғанымыз жоқ шамшары бағамыз отыз жыл бойы жоғарғы сотта коллегия мүшесі болған адам ғой әр аудандағы сот мекемелерінің машиналарын лауға мініп келеміз бала кезімізде осынау құлыстай өлкесі ұшы қиырсыз дүние тәрізді көрінішеді Шәвешектен шәуешектен дүрбілжіңге жүкті арбалар ара қонып әрең жететін сапарымыздың жүрекке салмақ түсіріп көңілге алғау салатын ауыр кезеңі енді басталғандай бұл өңірдің байырғы жұрты 1962 жылы ата жұртқа ауып кеткен шәуешек шегіне іліне бергенде ақ көшкен жұртқа келгендей көңіл құлазып сала берді адамның аздығына немес. адам дегенің қара құрт түрі бөтен тілі бөтен жаңа қожайындар қала мен далада қаптап жүр жұртта қалған бірен саран қазақтарды төменгі қара тақырға еріп тастапты да шекараға тақау делінетін тау бөктеріндегі шырайлы қоныстарды әскери құрамалар мен шікерден жөңгілген келімсектерге беріпті шәуешекте шәмшәріптің қарындасы нилупар нұрқан апайдың ұлы еркін бар соларға келіп түстік бала кезімізде ең көп таптаған қаламыз шәуешек қой далиып өсіп кетіпті көшелердің ой шұқыры тегістеліп әр тұсқа көп қабатты үйлер түскен қаланы бірнеше жерден жарыбағатын бағатын қарасулар көк майса алаңдар болушеді. еді қазір соның бірі жоқ жасыл желек жамылған қызыл шатырлы көк қақпалы ойылы терезелері көз тартып тұратын әсем үйлерде көзден ғайып болған қай жаққа қарасаңда жыпырлаған жаппалар дүңгіршек дүкендер бұрынғы көшелерді көз мөлшермен нобайлап зорға несің. қазақтар жамбыл деп атап кеткен айналасы ат шаптырым үстінен арба жүретін қамал бар емес пе сенесіз бе содан да жұрнақ қалмапты дуалын талқандап топырағын құрғысқа тасып әкеткен бір сөзбен айтқанда мен білетін мен аңсап келген шәуешегемес, емес мүлде жат бөтен қалай еді өзекті өртеген тағы бір жайт болды өзім оқыған жастық шағымыздың қимас ізі қалған шәуешек гимназиясын балама көрсетейін деп едім амал не оның да орнын сипап қалдым гимназия ғимаратын бұлтырғана бұзып тастапты ол бір құлағалы тұрған ескі үй болса бір сәрі ғой көргендер айтады қызыл қыштан өрілген қалың қабырғалар мен түйенің белінде сом сом бүрінелерді бір ай қопарып зорға бұзыпты шыңжаңдағы қазақ зиялыларының әлденеше ұрпағын тәрбиелеген сол гимназияға биыл елу жыл толады екен басқа бір өркениетті ел болса мұнда қазір той өтіп жатар еді қабырғасына ескерткіш тақта қағылып әр жылдарда ұшырған түлектерін мақтанышпен жазып қояр еді бұларда бәрі керсінше, ескіден қалған ескерткіштердің көзін жойып тарихты өздерінен бастағысы келеді қалада қазақ жағы тым аздау қадау қадау ғана ұшырасады аймақ орталығы болған соң бір педучилише училище мектеп интернат бар екен көпшілігі соның мұғалімдері аймақтық газет пен тарбағатай журналы маңындағы қаламгер журналистер аз қазаққа хабар тимей тұрама, көңіл жетер жора жолдас туыс шекжат амандаса келіп жатыр гимназияда бірке оқыған сабақтастардан оразхан сейіт дәкен тұрсынғалилар бар екен солар келіп шырқырасты. серік қапшықпай, жұмабай біләл оразбек әбділдә сияқты ақын жазушылар төбе көрсетті жора жолдас сөйлеріне шақырып дәм татырып жатыр Тамыз білістердің бәрі есепте біздің келгенімізді есте тұра бұғып қалғандар да бар ел көзіне түспейтін кешкі апақ сапақта жасырынып келіп амандасып кеткендер де жоқ емес аймақ басқарып отырған бір туысымыз өзі келіп сәлемдесуге жүрегі дауаламай біреулерден дұғай сәлем жолдапты Қайтсын, оларға да сөгіс жоқ айнала қоршаған аңду бар оның шет жағасын толы дөрбілжің аудандарынан да көріп келе жатырмыз сол күндері аймақтағы тыңшы салпаңқұлақ жансыз атаулыға төтенше тапсырма берілгені күмәнсіз бірақ біздің қазақтан қайбұр тыңшы шығушы еді жансыздар өздерін қанша бүркегенімен онысы баланың жасырынбақ ойнағаны секілді бөкселері бұлтиып көрініп тұрады бір жерге қонаққа барсаң сәлем берген болып жетіп келетінін қайтерсің Бұлайша әдебиетке құмар алыстан дыбысыңды естіп бір көруге зар болып жүрген адамдар секілді олар мені тырнағымнан таныпты мен де олардың құлағынан таныдым деп пушкин айтқандай сөйдеге жүрісті ондай адамдарды мен де біле қоятын болдым олардың кейбіреуін шамшары баға да шырамытатын болса керек маған кейде орысшалап эти люди двойнова зарплата деп күн кете қалады бара бара оларға да етіміз үйреніп алды ондайларды жан екенде белемей өзімді асқа құстап жүрдім сұрақтарына мүлтіксіз жауап беріп саясатқа келгенде бастарын шылр алдырып жіберем малға бата жасағанда әулие әмбиеден бері шығыртып келіп ең соңында ойда орысым қырда қытайым аман болсын Аллау әкбар деймін тәйірі мұндай адамға ана мынау тыңшының тісі бата алайда біз үшін ең жауапты кезең алда тұр еді әкемнің қара қыстауына ата баба зиратына баруым керек бір әредікте аймақтық соттың машинасын екі үш күнге сұрап алдық та сібетіге қарай тартып кеттік астыңғы жолмен қарақабақ түлкіліні басып өгізтамға қарай өрлеп келеміз машинаға жол алыспа, па баяғыда таңертең шығып кешке жететін сібетіге бір сағатта келіп те қалдық алдымен тоқтаған жеріміз күдері мешіті бабалар зираты мен үшін ең ауыр сәттер енді басталды күдері атамның мешітінде әкем салдырған мектепті де тас талқан қып бұзып тастапты соны көргенде жүрегімді біреу шеңгеліне алып қысып жібергендей болды мектептің орны тып типыл мешіттің құтпа оқитын құжырасы мен терезе жақ қабырғасы құламай аман тұр екен арман оларды суретке түсіріп алды бұл да ештеңе емес көресіміз әлді алда екен енді әкемнің қара малдыбайға келе жатырмыз алғаш шыр етіп жерге түскен ескіріп етек жапқан көбелек қуып қозы баққан жерлер ғой осының бәрі кейде түсіме кіретін туған жерді сағынғанда ұлдарыма мынадай ертегі айтып беруші едім сонау шығыста алыс алыста тарбағатай деген тау бар сол таудың күнгей бетінде кең аңғарлы малдыбай деген бұлақ бар аңғар толы ну тоғай жыныс орман дыңына құшақ жетпейтін қыз күндері бұтағына бүркіт қонақтап отыратын алып бәйтеректер көкке бой созып тұрады сол тоғайдың нақ ортасында іргесі қиматастан тастан қаланған бабаларың күдері бидің қара қыстауы бар сендердің көкелерің сол қыстауда дүниеге келген көп аңсатып көп айтылған сол суретті көруге балам да мен де асығып келе жатырмыз бірақ машина кезеңге шыға келгенде өз көзіме өзім сенбей аңырып отырып қалдым ойпырмай мұндайда сұмдық болады екен малдыбай аңғарында жыныс орман түгіл бір тал шыбық қалмапты айнала жылан жалағандай тіске шұқыр ештеңе жоқ ағашты балтамен кесіп арамен қиып алса да түбінен бірдеңе бүрлеп шығар еді ғой жоқ түп тамырына дейін қопарып қазып әкеткен сонша жылдан бері балаларыма өтірік айтып келгендей қасымдағы арманнан ұялғаным ай тал теректі айтасыз қыстаудың орнында да ештеңе қалмапты төбе басындағы әкемнің зиратын бұзып іргетасына дейін қопарып алып кетіпті орнында қобылана үйілген төмпе шыққана жатыр осыны көргенде жүйе жүйем босап көзімнен жас парлап қоя берді өзімді тоқтаталсамшы неше күннен бері қыстығып келген күйік пен ыза жас болып шығып жатыр бәрінен де жерге жаның ашиды екен өз иелерінен айрылса жер де жетім қалады екен ғой тау аласарып төбелер тегістеліп кеткен секілді есіз қаңырап қалған дүние жанымды қатты құлазытып жіберді Кешір балам дедім арманға қарап саған өтірік айтқандай болдым ау маған сенбесең мына шамшарып бағадан сұра біздің бала кезімізде мұның бәрі басқаша болатын бұл өлкенің бұла табиғатын енді кітаптан ғана оқисың соңғы көшпен тағдыр ел мен жерге орнатылған ескерткіш әлден уақытта ес жинап әке қабірінің басына құран оқыдым малдыбай бұлағына бетімізді шайып қыстаудың түбіндегі тас бастаудан су іштік жағасындағы нуынан айырылса өзеннің суы да тартылып қалады екен ғой көктемде тоқты торымда ағызып кететін малдыбай бұлағы қазір малта тастардың арасында сыны ғайнадай жылтырап зорға ағып жатыр осы арада аз кем аял жасадық ата баба қыстауының орны осы деп шөп басып кеткен түмпешіктердің арасына арманды аунаттық суретке түстік жарты жалғанды аралап қайтқан мен де жер шарының өзім дүниеге келген осы бір нүктесінде аунап қунап бой жаздым бір уақытта қарасам малдыбай аңғарын құлдап бір қора қой түсіп келеді екен шамасы жайлаудан қайтқан беттері болса керек қой айдаған екі салтатты бізге бұрылып сәлем берді бейтаныс мал бақтыру үшін дөрбілжің ауданынан біраз ауылдарды көшіріп әкелді деуші еді сірә солардың бірі шығар айтыңызшы осы жерді не деп атайды дедім қойшылардың ересектеуіне бұрылып малдыбай бұлағы дейтін көрінеді ғой деді әлгі адам күмілжіңкіреп мына қыстау зираттар кімдікі білмейді екенбіз жайлауына шыққанды білесің жерін жайлағанды білесің есін неге білмейсің деймін бар өшімді осы қойшылардан алғым келгендей жер есі төрт төртуылдар ана жылы сәбетке ауып кеткен солардың қыстауы шығар біз мына көрші кейін көшіп келген мәметек боламыз білмесең біліп ал деді мәлгілерге зеки тіл бұл күдері бидің қыстауы ана жотада тұрған үйінді төмпешік менің әкем жұмаділдің зираты жер есі – мына мен әкемнің басына құран оқу үшін сонау алматыдан келіп тұрмын қойшылар не десін кінәлі адамдай қипақтап қасымызда біраз тұрды да малына қарай бет алды осыдан кейін бізде де көп бөгелмей машинаға міндік жол жөнекей жандыбайға соғып сонда қалған бір екі ағайынға сәлемдестік де сібеті өзенін қабақтап төменгі шәмшадан бірақ шықтық мұнда келе жатқан себебіміз шашада ана жылы ел ауғанда әртүрлі түрлі себеппен жұртта қалып қойған оншақты үй бар соларға аман сәлем жасамақпыз бұларда дөрбілжінен көшіп келген мәметек қошқарбайлар кезінде тоғыз үй бол деп атаған екен қазір жас отауларын қосқанда 20 түтінге жақындап қалса керек Бұларда да біздің осылай қарай шыққанымызды естіп дүрлігіп отыр екен Байғыстар қайтсын көктен ғайса түсіп жерден мәді шыққандай улап шулап қарсалды. қой қозыдай жамырасып амандық сұрасып бола алмай жатырмыз үлкендері түгел дерлік қайтыс болыпты ескі көзден қалғалы баяғы сақа молданың мұқаны қалидың мәжиті мәутейдің мәукені бірлі жар қартаң жеңгелер айтып отырса бұлардың да көрмегені жоқ көрінеді көшпей қалғаны үшін бұларға ешкім рахмет айтпапты қайта сендер қандай тапсырмамен қалдыңдар деп небір өткелектен өткізген аты шулы мәдениет төңкерісі тұсында шетелдің қағып кеткен шегелері деген айдар тағылып көрмеген қорлықтары жоқ содан еш жиып көз ашқандары соңғы он шақты жылдың айналасы ғана өздері дөрбілшінен қоныс аударған мәметек ішінде кірмес сияқтанып жасыңқырап жүреді екен енді міне алматыдан мен үрімшіден шәмшәріп келгенде мерейлері тасып жырға бақ қалды алғашқы күні үлкен қара деп шойтық нағашымның баласы мұраттың үйіне түскенбіз естеріңізде бар ма бие саудырмаған балаға қымыз бергізбей қоятын баяғы боқтампас шойтық ше мұрат сол кісінің кенжесі алыстан қонақ келді деп көрші отырған жұмық жігіттері де мәметек те жігіттің бір бұтағы жұмыққа кіреді жиналып қалған мұрат жаңа ғана алыстан келген ағаларыма деп бір малға бата жасатып еді іле шала қарасақ босағада тағы бір қойдың басы қылтыып тұр ау мұрат мұның қалай қазір ғана бір малға бата істеген жоқпыз ба дейміз таңтамаша олып. жоқ бұл мына менің нағашларым мәметектің сыбағасы дейді мұрат сақсақ сақ күліп бұлар дәукес халық ертең сіздер аттанған соң ағаларын келгенде сойғаның жалғыз ғой бізге бас темей қалды деп пәле сол күні мұраттың тасығанын айтпа әлсін әлі құрбы жігіттеріне қарап көрдіңдер ме бізді аз деп ойламаңдар бір ұшымыз үрімжіде бір шетіміз алматыда жатыр деп мақтанумен болды біз басында елден бөлініп қалған ағайынға бір екі күн аялдап көп бөгелмей аттанып кетерміз деп ойлағанбыз олай болмады шәшадағы ауылдық үкіметтің бастығы сәрсенхан қалымұлы біздің жақын жиеніміз болатын бибәтей әпкеміз де қалым жездеміз де тірі екен сол сәрсенхан бастатқан ауыл азаматтары жібермей тағы үш төрт күн қонақ етті ауылдың да желкесінде жарты құлақтай су атқылап жатқан үлкен қайнар бар екен соның басында отырғанымызда жиналғандар қолма қол қаулы шығарып әлгі қайнарға қабдеш бұлағы деген ат берді кейін барып келгендердің айтысына қарағанда сол бұлақ менің атыммен аталып кетсе керек ендігі қалған 20 шақты күнді үрімжіде өткіздік күн сайын бір бір қонаққа барамыз әнеугіні кезек күтіп қалған бұлантай ғани батырхандардың үйінен дәм таттық батырхан байғыс тарым лагерінде 15 жыл отырып қайтқан екен Осанып шыққан соң бірнеше прозалық кітаптар жазыпты зуқа батыр деген тарихи романын жұртшылық жақсы қабылдаған көрінеді қазір шыңжаң университетінде сабақ беретін бір кездегі класс жетекшіміз ахметбек кіршібаевтың бірге оқыған сабақтас әмір жалғабаевтың үйінде болдық жазушылар одағындағы жігіттер менімен ресми кездесу өткізіп соңынан үлкен қонақасы бермек еді жоғары жақ рұқсат етпеді ау деймін кездесу өтпей қалды саптаяққа ас құйып сабынан қарауыл қараған елде ондай дәстүр жоқ көрінеді рахметолла омарғазы тағы басқа жазушылар өз үйлеріне жеке жеке дәмге шақырды бұлардың бір қызығы аса бір сенетін адамы болмаса қасыңа бөтен ешкімді қоспай айға куәсіз өзіңді ғана шақырады екен ырду дұрду көпшілікке үйренген бізге олары сәл көңілсіздеу қонақта отырғанда тост көтеру ұқылас пил білдіру де әдетке енбеген арақты әркім қалағанынша кезексіз іше береді бір отырыста әлдебір жазушы сіздерде ішімдікті жиналыс ашып сөз сөйлеп отырып шеді дейді ғой сол рас па деді мені өзінше шалғысы келіп иә ол рас келген қонақтар үй иесіне және дастархан басында отырған адамдарға арнап тілек айтады Ондайда басқаларды қайталамай тың пікір тосын ой тауып айту да өнер дедім жаңаға сұрақ қоюшыға қарап ал сіздердің тос көтертпей сөз сөйлемей арақты үнсіз сілтей беретін себептеріңіз ашық пікір айтуға ой жарастыруға қорқасыздар бір бірлеріңізге сенбейсіздер сонымен әлгінің үні өшті біз олай емеспіз деп те айта алмады шамси Қымар дейтін жазушының үйінде тарихшы Нұхмет мыңжанұлымен кездесіп қалдым ол кісіні бірінші рет көруім үй иесі әңгімелесінде әңгімелесін деп қосып шақырса керек бірақ біздің әңгімеміз жараспады Нұғмет бұрын бірнеше рет түрмеде отырған аузы күйген кісі ғой тым сағы екен менің артымда аңду барын білетін сияқты ашық әңгімеге бара алмады соңғы жылдары біраз абырой алып қызметі жоғарылап тұрса керек сонысын қатты аялайтыны байқалады қазақтың қысқаша тарихы деген кітаптың соңғы басылымынан сіздің атыңызды неге алып тастады деп сұрап едім оған да жартып жауап бермеді нығымет мені көрейін деп қана келген секілді бүгін радиодан сөз сөйлеуші едім деп дастарханның соңына қарамай қайтып кетті радио демекші өлкелік баспасөз радио мен теледидар біздің сапарымыз жайында жұмған аузын ашқан жоқ өркениетті елдерде шетелден жазушы келсе газеттің не теледидардың тілшісі жолығып сапарыңыздың мақсаты не алған әсеріңіз қандай деп сұрақ қойып жатады ғой ондай сұрақ болып жатса ағымыздан жарылуға әзір едік жоқ бұл елге ондай дәстүр енбеген сіздің әсеріңізде, ой пікіріңізде бұларға қажеті шамалы қайта өздерінің қатып қалған қағидаларына сырттан бірдеңе қосылып кете деп аңды отырады мен тіпті бұл елге сырт адамда емеспін ғой жаман жақсы болсын осы өлкенің түлегімін шыңжаң қазақтарының өмірінен тұңғыш роман жазған адаммын жалғыз жарымда кітап емес тұтас романдар циклы өздері айтпаған бұдан кейін де айта алмайтын ашы шындықтарды көтерген кісімін енді міне сол романдардың авторы араға отыз жыл салып зәумен орталарына келгенде не істеді дейсіз ғой қазақ газеттері 30 жол хабар беруге жарамады мен саясаттың сайқалдығына таң қалдым. халықты бұлай да тас керең қыып ұстауға болады екен ғой бәрінен де қарапайым халыққа обал болды сырттай атымды естіп бір көруге сөйлесуге зар боып жүрген сорлы қазақ менің бұл сапарымнан мүлде хабарсыз қалды өзгесі жетісіп тұрғандай соңғы жылдары қазақ арасында рушылдық белең алыпты мұның өзі ұлттың рухы төмендеген тоқшарлық өзімшілдік жайлаған жерде микробы тым тез өршетін пәле ғой мұнда да солай болыпты қазақ өз арасында керей найман қызай албан болып жікке бөлінеді екен өлкедегі қытай мен ұйғырдан артылып қалған орынбасарлық мәнсәпті өлесуге келгенде әр ру өз лағын теке қоюға тырысып қатты қырқысатын көрінеді жоғары жақ мұны білсе де білмеген болады қайта реті келсе отанға шын берілген нағыз патриот сендерсіңдер басқа рулар сияқты еш қайда ауа көшкен жоқсыңдар деп біреулерінің қолтығына дым бір көп елертіп қоятын болса керек соған аңқау ағайынның бөркі қазандай болып өз бауырларын мүйіздеуге дейін барады екен байқағаным тарбағатайлы қазақтардың еңсесі төмен жүздері пәс өйткені аймақ халқының қақ жарымы ана жылы жұртқа ауып кеткен қалғандары көрші елмен байланысы бар қос жүрек атанған шәуешектен шыққан атақты жазушы қажығымар шабданылы, кеңес одағының тыңшысы деген жаламен түрмеде жатыр осының бәрі бетке шіркеу жолға бөгеу болып тұрса керек бір отырыста үрімшідегі көп мекеменің бірінде орынбасар болып жүрген бір азаматпен танысып қалдым жасы алпысқа тақаған дардай кісі жөн сұрасқан кезде руының екенін айтты менің ойымда ештеңе жоқ е онда найман болдыңыз ғой бөтен емес екен біз, дедім жай сөз сырғасы ретінде соны айтуым мұң екен әлгі адам жыланшағы балғандай алғандай ұршып түсті найманнан құдай сақтасын біз мына әленің қызайымыз деді шалқалап мұндай жыным ұстамаз. сонда кім болғаның қызай аспаннан түсіп пе дедім әлгіге білмесең біліп ал тоғыз таңбалы найманның бірі матай қызай сол матайдың аталық деген бұтағынан тарайды соншама қор санайтындай найман далада жатқан ұлыс қарағаштай қалың найман шыңжаң қазағының үштен екісін құраса қазақстанның төрт облысын алып жатыр деп жаңағы бастықты біраз жерге апарып тастадым сонымен туған жерді қайта көрсем деген арман да орындалды ұшуға үш төрт күн қалғанда орынға заказ беріп қойдық та отызыншы қыркүйекте алматыға қайтып кеттік сағыныш сарығы басылды өрекпіген көңіл суыды бұдан кейін ол жаққа бара берудің де қажеті жоқ шығар барғанда жүрек жаралап жеке тоздырғаннан басқа не табасың көзге ыстық көңілге медеу дүниелердің бәрі құрыған ал басқасы бізге таңсық емес бұл сапардағы басты олжам келесі кітапқа қажетті біраз материалдар алып қайттым жоңғар шапқыншылығы абылай хан қабанбай батыр туралы деректер батырлар жырының бізде жоқ нұсқалары Мұна сапардан кейін аз кем тынығып алып құда қаласа жаңа романға кіріспекпін арада бір екі ай өткенде шыңжаң сапарынан алған әсерімді жұртшылықпен бөлісейін деп көп жылдар өткен соң атты жол естелігін жаздым ештеңені әсірелемей бұрмаламай көрген біргенімді қаз қалпында қағазға түсіргем қытайдағы реформаның табыстарын ел тұрмысының түзеліп молшылық тоқшылық орнағанын айттым сонымен бірге жердің тозғаны тарихи ескерткіштердің жойылып бара жатқаны қазақ арасында өрши бастаған қалың мал мен рушылдық кеселдері де тілге тиек болды ең соңында кгб жансыздарының арандатуымен жазушы қаржығымар шабданұлының әлі күнге дейін түрмеде отырғанын айта келіп қазақстан үкіметі қандай жолмен болса да қаламгерге қол үшін беру керек деп жұртшылыққа үндеу тастағам. мақала 1990 жылдың қаңтарында қазақ әдебиеті газетінде басылып шықты оны мұндағы оқырман қызу қарсалып көптеген хаттар келіп түсті ал жай ғана жол сапарынан туған ақ тілектен басқа ешкімге залалы жоқ осы мақала шыңжаңда қандай әсер туғызды десіз ғой сұмдық үстерінен бомба түскенде төңкеріліп қала жаздапты қазақ әдебиеті газетін әр қаладағы газет журнал редакциялары мен мекеме мектептердің біразы алдырады екен жұрт менің мақаламды қолдан қолға тигізбей үймелеп оқуға кіріседі енді мұны көрген белсенділер қарап қалсын ба осылайда осылай бізге жақында жұмаділов келіп қайтып еді ішкі ісімізге қол сұғып әлегімізді аспаннан шығарыпты деп жоғары орындарға мәлімдейді жылдар өтсе де тозбайтын шаршамайтын не деген жаны сір адамдар десеңізші нәтижеде қазақ әдебиеті газетінің сол нөмірі тәркіленіп жұртшылық қолынан жинап алынады көздерімен көрген куәлардің айтуынша алтайда тұратын күнкей мұқажанұлы деген жазушы бәрінен де асып түскен көрінеді отаншыл қызыл жауынгер әлгі мақаланы оқыған соң елде шыдап жаталмай алмай үрімжіге жол тартады қойны қоншы толған арыз папка толы мақала бір елдің ішкісіне қол сұғып қажығымардай халық жауын жықтаған шетелдік жазушыны әшкерелемек болып өлкедегі газеттер мен радио теледидардың есігін тоздырады әттең соның мақаласын басса ел жұрт құлақтанып тіпті жақсы болар еді бірақ бұл елге ондай жариялылықты кім берсін оның жазғандарын ешкім қабылдамайды мұхажанұлы енді редакцияда отырғандардың үстінен шағым айтып жоғары өкімет орындарына барады одан да ештеңе шықпайды сонымен ақыры немен тынды дейсіз ғой құдайдың құдіретін қараңыз бір күні мұхажанұлын өлкелік өкіметтің дәретханасында серейіп өліп жатқан жерінен табады айға созылған ауыр жүрісті жүйкенің шектен тыс шируын көтере алмай жүрегі тоқтап қалса керек сонда да қолтығындағы арыз толы папкадан айырылмаған деседі көргендер шошынып жағасын ұстапты мұны әруағатты, атты қасиет ұрды депті білетіндер сөйтіп біздің туған жерге жасаған саяхатымыз шыңжаң зиялыларының қазіргі өресін танытатын осындай әрі күлкілі әрі қасіретті жағдаймен аяқталып еді қазақта туған ай туралған ет деген сөз бар бұл уақытта тоқтау жоқ тез өтеді дегенді білдіреді иә айлар ағылып жылдар жылжып өте бермек аймен жылды айтасыз әншейінде өтпестей жеткізбестей көрінетін ғасырдың өзі де бірте мірте мүжіліп таусылады екен міне жиырмасыншы ғасырдың соңғы 10 жылдығы да табалдырықтан аттады бұл ғасырдағы ең басты оқиға қазан төңкерісі дүниенің екі лагерге бөлінуі десек енді соған тағы бір жаңалық қосылғалы тұр ол социалистік жүйенің күйреуі қазан төңкерісі іргесін қалаған қызыл империяның ыдырауы шы жылдар басталғанда бұл тарихи бетпұрыс әлі толық іске аса қоймағаны мен горбачев бастаған реформа соған біртіндеп әкеле жатқан өйткені сол тұста көтерілген қайта құру демократия жариялылық деген ұрандар тоталитарлық жүйенің табиғатына жақпайтын мүлде қарамағарсы қарсы ұғымдар еді демократия мен жариялылыққа жол бердім дегенше қардан соғылған социализм сарайын күн көзіне шығардым дей реформаның түбі неге апарып соғарын басында горбачевтың өзі де аңғырмаған болар бірақ социализм мен сыралғы қызыл империяның әр қадамын аңдып отырған көзі қарақты адамдар таяу болашақта не күтіп тұрғанын пайымдай бастаған мен бұл кезде тілден тиек ауыздан қақпақ алынған сол бір еркіндікті пайдаланып 18 сегізінші ғасырдағы қазақ ордасын сипаттайтын тарихи романның дайындығына қызу кірісіп кеткенмін өйткені тарихқа деген көзқарасты түзеп алмай тұрып болашақты бағдарлау қиын бүгінге дейін отар елдердің тарихын отаршылдар жазып келді деп жабақарлал неру айтқандай бізде бұған дейін империяшыл ғалымдардың жазғанын жаттап келдік қой мүлде теріс баяндалған қазақ тарихы басы аяғына келіп төңкерліп жатқанды менің 18-ші ғасырды таңдап алған себебім бұл қазақ халқының тағдыры талқыға түскен аса ауыр кезең әрі отаршылдардың тарихымызды өз қалауынша қатты бұрмалаған жері де осы тұс романға дайындық барысында көзім жеткені кеңес дәуірінде жазылған оқулықтар мен ғылыми еңбектер патшалық ресейдің отаршылдық саясаты нақтауға зорлықты заңдастыруға құрылған екен тарихта болып өткен өзге империя атаулы халыққа жат зорлықшыл кертартпа болп келеді де тек ресей империясы ғана басып алған жерлеріне өнер білім таратқан ізгілік ұрығын сепкен алғабасар құтқарушы ел ретінде сипатталады сондағы бұлдайтындары бұратана ұлттардың орыс халқымен бірге қазан төңкерісіне мұрын жеткені адамзаттың нұрлы болашағы коммунизмге ертерек қадам басқаны қолға қалам алуды жеделдеткен тағы бір себеп бар жариялылықтың алғашқы жылдарында әркім өз ұлысын өз ата бабасын дәріптейтін жазғыштар көбейіп кетті әлгілердің жазғанына қарап отырсаң қазақ даласын жоңғардан азат еткен солардың ғана аталары секілді ешқандай тарихи деректе айтылмайтын сол кездегі ұлы жыраулардың аузына ілінбеген белгісіз біреулер жау шақ келтірмейтін батыр қол бастаған сардар болып жүреді ақтабан шұбырынды кезінде әлі дүниеге келмеген райымбек сияқты жас батырлар сол 1723 жылдың өзінде ақ жоңғардың бетін қайтарады ешбір дерекке сүйенбеген көпірме сөздер асыра мақтаулар осы тақырыпқа роман арнаған бір жазушы біздің елдің жігіттеріне ешкі серке тарту тым жеңіл болғандықтан көкпарға құнан өгіз тартушы еді деп жазыпты ал азаматтары көкпарға құнан өгіз тартатын сол ауылдар қырық елу жыл бойы жоңғарға неге бодан болғаны түсініксіз осылайша ұлттық әлемдік деңгейдегі нағыз қолбасылар тасада қалып жеке рулардың жүзбасы батырлары дәріптеле бастады осындай сорақылықтарды көре тұрып қалай үндемей отырасың қолыма еріксіз қалам ұстатып мені дарабоз романына шүйлеп салған басты себептер осы еді бірақ жазуға бірден кірсіп кете алмадым отбасында өзім араласпасам болмайтын оқиғалар болды 1990 жылы жазда үлкен ұлым арман университетті бітіре салысымен өзімен бірге оқыған қызға үйленетін болып қазақ салтымен қызылордаға құдалыққа бардық алғашқы қуанышымыз болған соң біраз ағайынды шақырып той томалақ жасадық айтпақшы тағы бір үлкен оқиға болған екен сол жылы әдеби шығармаларға мемлекеттік сыйлық берудің кезегі келіп қалыпты кітабым шықпаса амал жоқ кітап шықса бұл науқан мені айналып өтпейді бұл жолы бәгеге тағдыр қосылуға тиеседі. өткен ғасырдың екінші жарымындағы тұтас бір дәуірді қамтитын шекара бөлісі кезінде бір қазақтың қалай қақ жарылғанын жеріне жеткізе суреттеген 600 беттік қалың романды атта өту де мүмкін еместі амалдары жоқ жазушылар одағы мені тағы да сыйлыққа ұсынуға мәжбүр болды Еркезегі үшке дейін демекші осымен үшінші рет бәйгеге қосылып отырмын бұл жолы үміт бар үміт адамда емес заманда заң атаулыны белінен басып айтқанын істететін компартияның айбыны қайтқан кгб ның азуы мұқала бастаған шақ еді демеу тұтарым демократия соның бір нышанындай тағдыр бірінші турдан жақсы өтіпті демек бүкіл халықтық талқылауға соңғы шешуші турға кетті деген сөз бірақ мен бұл кезде тарих қойнауында 18-ші ғасырдағы батырлардың арасында жүредім жұртшылық пікірін ұйымдастыруға әрі бері жүгіруге мұршам болмады бар бітіргенім үйде тағдырдың бірнеше бумасы жатушы еді романды мемлекеттік комиссиясының барлық мүшесіне бір бірден таратып бердім дүниеде әділет деген бар болса бұл жолы сыйлықты тағдыр алуға тиіс бермесе бұл да кеңгілер айта жүретін көп қиянаттың бірі болып қала бермек сол ойға беріп бекідім де романға қажетті тарихи әдебиеттерді бір шамаданға толтырып алып тамыз айының ортасында тағы да шығармашылық үйіне бардым сондағы люкс бөлмелердің бірін емденіп, жұмысқа алаңсыз кірісіп кеттім жазуға отырмас бұрын әлі оқитын дүниелер де 18-ші ғасырдағы орыс қазақ қатынастары жоңғар мен қытай арасы жоңғар хандығының ақырғы кезеңі абылай мен ежен арасындағы елшіліктер қазақ қырғыз қазақ қоқан ұрыстары бәрі бәрі сараптан өтуге тиіс болатын батырлар жайындағы тарихи жырлар мен архив деректерін салыстыру да тың ойларға жетелейді бір таңғаларлық нәрсе сол заманда абылай хан қабанбай бөгенбай баян ер жәнібек еспенбет есенгелді батырлар туралы неше алуан мадақ жырлар шыққанда әбілхайыр хан жайында бір ауыз өлең тумапты демек дана халықтың кімдерге алғыс кімге қарғыс айтқанын осыдан ақ аңғаруға болатындай міне осындай жан жақты дайындықтан кейін болашақ романның желісі тартылды екі кітаптан тұратын шығарманың ауқымы ара жігі анықталды романның негізгі қаһарманы қазақ әскерінің бас сардары қабанбай батыр бірақ ол бір адамның өмірімен шектелмейді сол кездегі абылай ордасы оның ішкі сыртқы саясаты қабанбаймен үзеңгілес батырлар алашқа билік айтқан ұлы билер бір сөзбен айтқанда сол ғасырдағы қазақ даласы түгел қамтылуға тиіс романның орталық кейіпкері ретінде қабанбайды таңдауым тегін емес жоңғарға қарсы азаттық соғысы кезінде ол аблайдан кейінгі екінші тұлға Жайғана батыр емес әлемдік деңгейдегі ұлы қолбасы қазақ даласында ол қатыспаған бірде бір жорық не шайқаш шоқ. қабанбай әлі ерасыл атанып жүрген 16 жасында ағасы есенбайдың кегін жоқтап жеке сайыста қалмақ нояны өлже жырғалдың басын алған екен содан былайғы елі алпыс жылда қылышын қынабына салмапты қайып хан мен әбілқайырдың дарынсыздығынан жеңіліске ұшыраған 1718 мың жеті шайқасы ақтабан шұбырынды кезіндегі қорғаныс ұрыстары 1728 жылғы бұланты текетіресі 1730 жылғы аңырақай алакөл соғыстарынан бастап 1751-54 жылдардағы қазақ жерін жоңғардан тазартқан ең соңғы аттанысқа дейін түгел қатысқан 1756 жылғы қытай әскеріне қарсы қорғаныс ұтыстары мен 1769 жылғы қырғыз қоқан жорығы да қабанбайсыз өтпеген ол осының бәрінде абылайға арқа тірек болып қазақ әскеріне қолбасшылық еткен романға кірсер алдында жоңғарға қарсы соғыстың ауқымын анықтап картасын сызуға тура келді сөйтсек ол орыс ғалымдары айтып жүргендей феодалдардың билікке таласқан жайғана жанжалы емес ұзаққа созылған ұлы отан соғысы болыпты жоңғарлар қазақ жерінің шығыс қапталын тұтастай басып алыпты қазіргі тілмен айтқанда жау қолында қалған жерлер бүкіл шығыс қазақстан облысы семей облысының шығыс өңірі бүкіл талдықорған облысы бүкіл алматы облысы бүкіл жамбыл оңтүстік қазақстан облысы бұған енді түркістан мен ташкентті осыған дейін қазақ ордасына қарап келген қырғыз бен қарақалпақты осыңыз. жоңғарлар осы жерлерді төрт бес жылдай емес алдын 40 елу жыл артын 30 жыл бойы басып жатқан егер абылай қабанбай бастаған қазақ әскері 1754 жылға дейін жаңаға аймақтарды азат етіп үлдірмегенде, оның ақыры жоңғар атының тияғы тиген жер түгел біздікі деп санайтын қытай шабуылына ұласар еді онда бүгінгі шығыс облыстардың қазір қай ерге қарап тұрарын бір құдайдың өзі білсін соңғы 30 жылда жоңғарға қарсы азаттық соғысының негізгі ауыртпалығы орта жүздің мойнына түскені тарихи факт оған ешқандай дау болмауға тиіс өйткені ақтабан шұбырындыдан кейін қазақ ордасы үшке бөлініп қалды Олы жүз жері түгелмен жау қолына өтіп кетті де амалы құрған жолбарыс хан жоңғар бодандығын қабылдады төле би өз ұлысын аман сақтап қалу үшін халдан серен атынан ташкентте 12 жылдай бек болып тұрды 1730 жылғы аңырақай ұрысынан кейін хандыққа өкпелеген әбілқайыр кіші жүз қолын бастап майданнан шегініп кетті ол бұдан ары орыс патшалығымен әуеі боп кетті де шығыстағы жоңғарға қарсы ұрыстарға атызын салған жоқ мұндай жағдайда азаттық соғысының бар салмағы орта жүздегі абылай ортасына, оның айналасындағы қолбасы батырларға түскені айтпаса да түсінікті мен өз романымда ұзаққа созылған қазақ жоңғар ұрыстарын бастан аяқ баяндап жатуды мақсат етпедім мұның өзі кітаптың көлемін өсіргенімен іш пыстырар хроникаға соқтырар еді менің негізгі қаһарманым абылай мен қабанбай болғандықтан осы екеуі аренаға шыққан соңғы шешуші шайқастарды ғана көрсетуге бел байладым бірінші кітап қазақ жерін жоңғардан толық азат еткен 1754 жылмен аяқталса екінші кітап қазақ ордасының іргесін бекемдеу жолындағы соңғы жорықтарға арналмақ мен осылай жазудың әлегімен жүргенде мемлекеттік сыйлыққа ұсынылған шығармалар да мәреге таяп қалыпты биыл бұл мәселе желтоқсанға дейін созылмай осы қазан айында шешілетін көрінеді өмше жағдай жаман емес комиссия мүшелерінің ұқыласы тағдырға қатты ауып тұрса керек бұл жағдай сіра менің қарсыластарымның құлағына да жеткен болар үстімнен арыз ұйымдастырыпты арызды кәрібай ахметбеков ұзақпай доспамбетов деген қаламгерлер жазыпты кәрібай беті бүлкетпестен етпестен сыйлық беруге болмайды ол баяғыда саржайлау деген повесін менің Ақтала» деген романымнан көшіріп алған депті саржайлау шыққалы он екі жыл болды содан бері неге үндемей келгені белгісіз ұзақбайдың жазғаны да соған ұқсас бірдеңе мұндайда не айтуға болады күлесің бе жылайсың ба сырттай білгенім болмаса әлгілердің жазғандарынан бір жол оқысам не дейсің классиктерді оқып таусалмай жүргенде кәрібай мен ұзақбайға уақыт қалама. бірақ арыздың аты арыз орталық комитетінің мәдениет бөліміне барып түсінік жазуға тура келді мәселенің басын ашу үшін министрлер кабинеті бірнеше адамнан комиссия құрған екен олар аталған шығармаларды оқып көріп қойлардың жазғанын жала деп тауыпты сонымен құдай қолдап аруақ жебеген шығар көптен күңгірт тартқан бақ жұлдызы бұл жолы қайта жанды қоғам өміріне дендеп еніп келе жатқан демократия өз жемісін бермей қойған жоқ 1990 жылдың 5-ші жылдың бесінші қазанында үйде отыр едім кешке таман жан жақтан сүйінші сұраған телефондар жауып кетті комиссияның бүгінгі соңғы отырысында тағдыр романына мемлекеттік сыйлық беріліпті ең қажабы, қырық адам бір ауыздан жақтап дауыс берген ол да ештеңе емес менің романым бәйгеден жалғыз қарауып келіпті әдебиет пен өнер сәулет өнеріне тиесілі бес орынның төртеуі бос қалып бұйылғы сыйлық бір ғана шығармаға тағдырға ғана берілген бұл қазақстан тарихында бұрын соңды болмаған жағдай еді рас 1968 жылы Ильяс Есенберденге, 1982 жылы олжас сүлейменовке әдебеттен мемлекеттік сыйлық жекетеген, бірақ олардың қасында өнердің өзге өкілдері бар еді бұл жолы жалғыз мен ғана бұл ненің нышаны деймін ішімнен өмір бойы бостандық пен теңдіктің жоқшысы боп келіп едім тәуелсіздік таңы қылаң берген шақта сол үшін алла тағаланың мені ерекше жарылқағаны шығар бұл кезде тасып төгілетін шақтан өткенбіз әйтсе де әділет салтанат құрып еңбектің жанғаны зор қуаныш еді соңғы көште қиянатпен қорланған сәйгүліктерде қасақана еленбеген есіл еңбек өз бағасын алып бір жасап қалғанымыз анық 6 қазанда барлық газеттерде назарбаев қол қойған үкімет қаулысы шықты жылдағыдай ұзақ сонар тізім жоқ жарлықта бір ғана адамның аты тұр менің орнымды алып қойды деп маған ешкім өкпелемес. өйткені бұл жолы орын дегенің мүлде бос қалды ғой біреулер шын жүректен қуанды қуаныш бөлісе алмай сазарып қалғандар да жоқ емес біз оларды жіпке тізіп жатпадық жора жолдастың басын қосып бірнеше күн дулдадық.